Қайырлы күн достар, бүгін сіздерге қыс бойы керемет болып сақталатын, өте дәмді болып тұздалатын, тұздалған осы капустаның жасалу жолын көрсетемін. Міндетті түрде видеоны өткізіп жібермей, соңына дейін қараңыздар. Өйткені қалай сақталу керектік жолдарын барлығын видеоның барысында айтатын боламын. Алдымен капустамыздың барлығын, яғни осында қаттылау жақсы сортын таңдап алыңыздар. Мен орташа бөліктерін тұздайтын боламын. Негізінде видеода мен 40 килограмм капуста тұздаған болатынмын. Яғни адам санына байланысты құрамын азайтып жасай берулеріңізге болады. Видеоның астындағы описание бөлімінде 10 килограммға арналған капустаның, яғни тұздаудың жолын жазып қалдырамын. Капустамыздың жаңағы зақымдалған жерлері болса бәрін алып тастап, видеода көрсетілгендей 4-6-ға немесе 8 бөлікке бөліп алыңыздар. Мен өзегін алған жоқпын, яғни тұтастай барлығы шашырап кетпеу үшін осылай бөліп алдым. Келесі кезекте капустаның үстінен құятын суды дайындап аламыз. Мен үлкен көлемдегі капустаны тұздағандықтан суды мен бөлек шелекке қайнатып алдым. Ал тұзын еріту үшін осылай бөлек ыдысқа жаңа тұзды салып, жақсылап ерітіп алдым. Осы тұзды суды шелектегі суға араластырып, ыстық күйінде бірден капустаның үстінен құйып, үстінен ауыр бір затпен басып, бір аптаға қалдырамыз. Ең бастысы, капуста құрғақ болып қалмауы керек, яғни тұзды судың ішінде тұруы қажет. Бір апта уақыт өтті, бір аптадан кейін тұзды су бойына сіңгеннен кейін капусталарымыздың барлығы басылады, бойынан осындай мутный су шығады. Келесі кезекте капустаның арасына жағатын тұздығын дайындаймыз, ол үшін ащы бұрыш, қызыл болгарский бұрышын және осындай чеснокты барлығын жуып тазалап, блендерден немесе ет тартқыштан өткізіп аламыз. Жазды күні егер де осылай сақтап қойған болсаңыздар, баклажкаде бірден алып дайындай беруге болады. Міндетті түрде осындай мен тәтті бұрыш қосамын, яғни түсін осындай қып-қызыл өте әдемі болады. Дәміне қарай аздап тұз және кориандр қосуға болады. Майға қорылмаған түрі болу керек. Бір апта тұзды суда тұрған капусталарымыздың барлығын бөлек ыдысымызға алып, бір-бір таза суға шайып аламыз. Егер де капустаңыз қатты ащы болып кеткен болса, онда 2-3 рет тағы да таза суға шайып алсаңыздар болады. Капустаның ұзақ уақыт сақталуы оның дұрыс тұздалуында. Міндетті түрде өзінің дәмді рассолында тұруы керек. Оны қазір сіздерге қалай жасау керектігін көрсететін боламын видеоның барысында. Осылай тазалап жуып алғаннан кейін арасына жаңағы дайындап алған тұздығымызды жағамыз. Барлық жерінен бір келкі етіп жақып шыққаннан кейін эмальді немесе пластик ыдысымызға тығыздап дайындап қоямыз. Және үстінен құятын рассолын дайындаймыз. Ол үшін үлкен ыдысымызға суымызды қайнатамыз. Міндетті түрде ішіне лавр жапырағын және қара түйіршіктелген бұрыш салсаңыздар да болады. Мен бірақ ол бұрышты салған жоқпын. Үстіне қан, тұзды салып, толықтай ерігеннен кейін осы суды үстінен құятын боламыз. Өз қалауларыңызға қарай сүзгішпен сүзіп алып тастасаңыздар болады лавр жапырақтарының барлығын. Бірақ мен осы судың барлығын тікелей ыстық күйінде тағы да осы капустамыздың үстінен құямын. Міндетті түрде осындай өзінің рассолында тұрған капуста ұзақ уақыт көктемге дейін сақталатын болады. Енді бір апта немесе 10 күнге тағы да қалдырамыз. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, өте дәмді болады. Видеоның астындағы поделиться батырмасын басып, өздеріңіздің достарыңызбен бөлісіп қойды ұмытпаңыздар. Егер видео рецепт пайдалы болса, каналыма тіркеліп, қолдап қоюларыңызды сұраймын. Астарыңыз дәмді болсын.